Быйыл хакім Абайдың 175 жылдығы республика бойынша дүркіретіп аталып өтуі тиіс. Ел-елден, жер-жерден құттықтаулар қарша борап, мерекенің екпіні жақсы сезілуде. Айтулы мейрам жайлы естіген сәнгер Белла Сатмырза да шараға өз үлесін қосып алашты, қазақы әрі заманауи киімдері арқылы рухтандырғысы келетінін айтады. Италияның Милан қаласында білім алып келген Белла туған елде ел болмасын жат жерде жүріп жақсы түсінген. Қайтсем, үлесімді қосамын деп көп ойланған ол. Ақыры жастардың талғамынан шығатын топтаманы жасап шыққан. Қазіргі заманда өзіңіз білетіндей миллениал поколениясы немесе кей-поп стилін ұсынатын жасөспірімдер көбейіп кетті. Олар өте ерекше және де сондай өзінің бір мағыналық мәтіні бары нәрсені жақсы көреді. Жастардың рухын Абайдан артық ешкім оят алмайды деген сәнгер хәкімнен артылып сөз қалмағанын, реті келсе тура жолды оның қара сөздерінен іздеу керектігін айтады. Сондықтан мен осы Hype by Абай деген киім топтамамды Абай атамыздың мерейтойына ғана емес, сонымен қатар Абай атамыздың сонау осыны қаншама екі ғасыр бұрын былай айтпақсақ, екі ғасыр бұрын айтылған сөздері әлі күнге дейін өзінің мағынасын жоғалтып. Өзіңіз білетіндей қазіргі кезде түрлі-түрлі психолог мамандардың тренингтері, аффирмация деген сияқты сөздер көбейіп кетті, иә? Бірақ былай қарасақ, Абай атамыздың әр қара сөзі кәдімгі аффирмация. Ескөленге есті реңк беріп, жастардың жадында жатталып қалуына үлкен үлесін қосып жүрген MD атты өнерпаз көзімнің қарасын заман ағымына сай өңдеп шықты. Туындының сәтті бастама тапқаны сөзсіз, одан бөлек желі беттерінде Абайдың қара сөздері мен жырлары жазылған картиналарда кең етек жайып үлгерді. Қақтаған ақ күмістей кең маңдайлы, аласас қара көзі нұр жайнайды, шіңішке қара қасы сызып қойған бір жаңа ұқсатамын туған айды. Қала берді 9 жасар Ләйлім Шырақ президентімізге жолдаған Абай жырынан үзінді челленджіде танымалдар тарапынан қолдауға ие болды. Ақан Сатаев, Димаш Құдайбергенов, тіпті Джеки Чанның өзі де өлең оқудан құр қалмады.